Жаз маусымы басталғалы бері өңірде 30 адам суға кеткен. Олардың екеуі бала. Құтқарушылар мұндай оқыс жағдайлардың алдын алу мақсатымен жағажайларда рейдтік шараларын өткізіп, адамдарға су қауіпсіздігі ережесін түсіндірді. Такая памяточка для вас. Ладно, смотрите за ребенком. Құтқарушылар қаланың маңындағы жағажайларда рейдтік шараларды жиі өткізіп тұрады. Олар шомылуға келген адамдарға су қауіпсіздігі ережесін түсіндіріп, жадынамалар таратады. Күн жылынғалы бері жағажайда демалушылардың қатары қалыңдай түскен. Өкінішке орай, құтқарушылардың кеңесіне құлақ аспайтын жайттарда кездеседі екен. Хотели бы довести до вас, что это место является опасным для купания. Жыл басынан бері облыста 30 адам суға кеткен, оның екеуі бала. Сол себепті құтқарушылар айтылған кеңеске құлақ асуды өтінеді. Хотелось еще раз напомнить всем. Барлық тұрғындардан суға шомылу ережелерін сақтауды сұраймын. Есіл өзенінің бұрылыстарында еш уақытта суға түспеңіздер. Арнайы жабдықталған жерлерде ғана және қамыс өспеген, иірімі жоқ тұсында шомылу қажет. Есіл өзенінің арнайы белгілер орнатылған жерлерінде шомылуға тыйым салынады. Риат Шони, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.